Қазақ басылымдарының бірегейі Қазақ әдебиеті газетіне 80 жыл толды. Тұңғыш саны 1934 жылы жарық көрген газет ұлтымыздың рухани айнасы, әдеби һәм мәдени өмірін жан-жақты қамтитын басылым. Алғашқы басшысы Бейімбет Майлин болған басылымда талай алаш алыптарының қолтаңбасы қалды. Қанша алмалы төкпелі қиын кезеңдерден өтсе де, көсемдерден қалған көркем сөздерді ұмыттырмай, ұлтқа жеткізіп келе жатқан басылым бұл. Ата, газет келді. Қазақ әдебиеті ме? Мәлік Ақсақал Қазақ әдебиеті газетін 70-ші жылдардан бері оқиды. Тұрақты оқырман бұл басылымда қазақ пен қазақ тілінің жанашыры дейді. Қазақ әдебиеті газеті жалпы мынау әдебиетті көп жаңа уағыздайды. Мына біздің тарихымызды уағыздайды. Енді оны білген деген дұрыс қой. Сол жаңағы әйтеуір өзім оқығанда немерем қасымда отырса, соларға да оқып, әйтеуір миына жеткізуге тырысамын. Қазақ әдебиеті Қазақ газетінің тікелей жалғасы десек болады. Ұлттық мүдде, әдебиет пен мәдениетті насихаттайтын басылымнан қазақтың бүгінгі болмысын көреміз. Бір сөзбен айтқанда, қазақ ұлтының қажеті мен қатесін айтатын нағыз жанашырлардың мақаласы шығады мұнда. Басылым басшысын жастардың қағаз оқудан қалып бара жатқаны қынжылтады. Ұлт ұлы болмай, газет ұлы болмайды дейді ол. Ұлтқа сөзді айтатын ең бір негізгі сөзді айтатын газеттің бірі осы болып отыр қазір. О баста ашылған бетте солай өзін ұлтқа сөз айтатын ұстанымды ұсталған газет әлі де содан айнымауға тиіс. Міне соны айтып келе жатқан сияқтымыз. Қазіргі біздің қазақ халқының хал күйін, бір бүкіл ниет пиғылын бәрін білетін, соның бейнесін жасайтын мәселе бізде қазір алдыңғы қатарға шықты. Газетке шығатын әр мақаланың үтір нүктесінен бастап мағынасына, стиліне дейін түзейтін, артық сөздің күзейтін маман болады. Ол корректор. Қазақ әдебиеті газетінде 35 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан Гүлжан Теміреева газеттің корректоры. Қазақ тілінің шырайы мен мәйегін кетірмей, оқырманға таза қылып жеткізу үшін көз майын тауысып, қара кештен таңғы 6-ға дейін қателерді түзейді. Ол өміршең газетте үлкен кемен құдірет бар дейді. Қазір міне пенсия жасында болсам да осыдан ажырамай отырмайын алай. Неге десең, қиып кете алмаймын мен. Мына газетке менің өмірім бірге. Қазақ айтады, бетімнің қызылы дейді, шашымның ұзыны дейді. Осыны осы газетке мен салдым. Қазақ әдебиеті қаймақтарының қаламынан шыққан мақалалар жарық көрген басылымның бүгінде 11 мыңнан астам тұрақты оқырманы бар. Талай жанның серігіне айналған газеттің әлі де айтар сөзі, арқалар жүгі көп. Тоғжан Жалғасбекқызы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық арнасы.